Жигит пәтердің есігін жаба салып, жедел сатыны күтпей, оң қапталдағы баспалдақпен зымырай жөнелді. Оныншы қабаттан құлдилаған оның аяғы өз бетімен адымдап, тас басқышқа бірде тиіп, бірде тимейді. Шалын сып барып денесін тіктеп алады да қайтадан екпіндей төмендеп барады. Жаңа ғана үй ішінде болған әңгімеден жүрегі тарсылдап аузына тығылады. Қыз әкесінің сызданған үні құлағында қалып қойыпты, қайта-қайта жаңғырығып естіледі. Ең төменгі қабаттың темір есігін ашумен теуіп жіберіп еді, зіл темір былқ етпеді. Тарс еткен дауыстан есін жиған жігіт оң жақтағы түймешені байқап, жұдырығымен періп қалды. Шалқасынан ашылған есіктен сыртқа атып шықты. Биік үйдің алдындағы аллеяға қойып кетті. Мұнша тақымдап сұрақ қалады деп ойлап па? Тегін адам оқудың түбіне жетіп профессор бола ма? Жігіттің басына алдымен осындай ой оралды. Шетте орналасқан сәкіге барып жайғасты. Құлағында әлі бағанағы үн. Бәріне әу бастан апам кінәлі. Сонда да ол байғұсты қалай жазғырайын деген ой санасына келіп, жалғыздығын жаны сезініп көңілі құлазыды. Қыздың әкесі жеткен бақылы танысуға келген баланы соңша тергеймін демеген. Әйелі күнара мөлдірдайдың көңілі қалаған жігітімен танысып, батаңызды берсеңізші. Туыстары алдымыздан өтпекші деп қылқылдап қоймаған соң, қызына көз салған жігітпен танысу деген ата салтта жоқ әдет болса да, заман басқа болды ғой, жарайды танысайын деп келісім жасады. Араға күн салып осы сырықтай жігіт келді үйлеріне мөлдірге еріп. Тікірейген қара шашы, бүркіт қабағы мінезінің қайратты екенін бірден көрсетті. Алдымен өткір жанары жарқ етіп саламатсыз ба деп амандасты. Ер азаматтың ассалаумағалейкум деп қазақша қол ұсынбағанына үлкен кісі кідленіп қалды. Қазіргі жастар қазақша амандасқанды біле де бермейді ау деп ойлады. Өзіне университеттегі студенттердің сәлеметсіздей салатынын еске алып. Көргенде көзі тойған жігітті жұмыс бөлмесі кабинетіне бастады. Жігіт қысылғанын байқатып, екі аяғын қосып, бойын тік ұстап отырды. Екі қол алдында. Жеткен бақылы әңгімені алдымен өзін таныстырудан бастады. Мен Мөлдірдің әкесімін. Есімім Жеткен, әкемнің аты Бақ болады. Сенің аты жөнің қалай деді. Нұржан Қалқабаевпын деді бала, аудиторияда отырған студентіне ұқсап. Оф пен Еф, сен әлі құтылмағансыңдар ма деді күлімсіреген профессор. Құжат солай болып кетіпті деді бала, басқа не дейсін. Әлі де кеш емес, оны түзетіп ал. Қай жақтың қазағысыңдар? Осы маңайдың таудың арғы жағынанбыз. Әке шешең елде ме, жоқ қалаға жақындады ма? Әкем жоқ. Анам бар. Қаланың маңындағы ауылда тұрады деді жігіт, үні алғашқыдан бәсеңдеу шығып. Әкең қайда? Қай тума боласыңдар, үлкен кісі енді бастырмалата жөнелді. Осы жерде жігіттің жүзі қызарып, дауысы тіпті ақырындап, менің әкем жоқ. Жалғыз анам бар деді. Әкем жоғы несі? Ажырасқан ба, не дүниеден өткен бе, деп қыз әкесі тықақтап қояр емес. Жаңа ғана денесін тіп-тік ұстап отырған азамат белінен біреу періп қалғандай сылқ босап кетті. Үндемей сәл отырған соң, мына кісінің алдында еш нәрсені жасыруға болмайтынын ұғып, сауалға жауап беру керектігі есіне түскендей әрең даусын шығарып, анам мені некесіз туған екен, деді. Жалғыз қызына сөз салып келген жанына мынандай жауап күтпеген Жеткен бақылының тынысы тарылып, кеудесі қысылды. Ары қарай сұраға таусылғандай тым-тырыс отырып қалды. Көрдемше, көрдемше деген сөз сана түпкірінен оянып, құлағына дың-дың етіп келіп жатты. Жігіт те өз жауабының үлкен кісінің жанды жеріне тигенін біліп, жым-жырт отырып қалды. Бөлмеде өлі тыныштық орнап, қабырға сағаттың тырсылығына естіледі. Құдды екі азамат бір-бірінің тыныс алысын аңдып отырғандай. Мөлдір мен анасы еркептер оңаша сөйлессін дегендей ас үйде күңкілдесіп шай әзірлеп жатқан. Қолы ыдыс аяқта болғанымен көңілі осы жақта жүрген қыз бұлардың үндері естілмей, тыныштала қалғаннан шошығандай есіктің арғы жағына келіп тыңдай қалды. Жүрегі аузына тығылып, бір бәле шақырғандай ма, қалай? Жаңағы Қалқабаев деген кімдер деді бір кезде ұзын сонар тыныштықты бұзып қыздың әкесі. Анамның тегі ғой деді байғұс бала. Нағашылар некен ғой? Е, тағы тыныштық басталды. Әркім өз ойымен әуре. Көрдемше, көрдемше деген сөз егде кісінің миын шағып барады. Қыздың әкесі мен жігіттің әңгімесі жараспағанын айғаным бәйбіше алыстан сезді. Еліктей үркіп, есік сыртында тұрған қызына, Мөлдір, бері кел, неғып тұрсың, тыңшы құсап деп шақырып алды. Сол аралықта кабинет жақтан профессордың үні қайта естілді. Нұржан шырағым, енді сен қайырудан боласың.
Sasқан үйрек артымен сүңбейді дегендей жігіт анасының ұруын айтты. Енді жетен қария, Нұржан, айналайын, шыққан тегін бұлыңғыр екен. Қарға тамырлы қазақта жеті ата деген болады, естуің бар шығар. Бабаларымыз жазу-сызу болмаған заманда шежіре қайыру арқылы жеті атасын түгендеп, бірін-бірі танып ажыратып отырған. Әлемде қазақтан басқа ұлтта шежіре қайыру деген жоқ. Сол шежіре шатаспау керек. Кейбір ұлттарда ұрпақ ұлтанасы жағынан жалғасады. Ал қазақта әке жағынан таратады. Жеті ата деген жеті әке. Жамағат жеті атадан аспай қыз алысып, құдандалы болуға тыйым салған. Мұның бәрі ұлт қанын таза сақтаудан туған нәрсе. Ұлт болашағы ұрпақ тазалығында. Қазақтай арлы ұлттың мына маңайымыздағы басқа ұлттардан артықшылығы да сонда. Тек қазақта ғана дала төлқұжаты деген болады шырағым. Ол әр қайсымыздың қай жүзге, қай руға, қай атаға жататынымызды еш жерге жазбайық ауызша бір-бірінен айырып береді. Соның бәрі әке қанымен келеді. Ал әкесі кім екені белгісіз адам, оған тіркелмеген болады. Яғни, сенің сонда тіркеуің жоқ екен. Мүмкін анаң білетін шығар шыққан тегіңді деді балаға бажайлап қарап. Жалғыз басты әйелдің баласы атанып жүрегі жаралы өскен ұлдың алдынан осы мәселе тағы шығып, ескі жараның орнын тырнағандай көрінбес қан шығарды. Алматыға жоғарғы оқу орнына түскелі бері ешкім ата тегін сұрап есіне салмап еді. Енді міне, анау мынау емес жаны сүйген мөлдірдің әкесі дала төлқұжатына тіркелмеген екенсің деп отыр. Жігіт жүрегін тіліп жатқандай күйге түссе де шыдап үндемей отыр. Бәріміз бір таудың бауырында өсіп өніп отыр екенбіз. Алда жалда менің қаным мен сенің қаның аталас болмасына кім кепіл? Біздің ұлт ұрпағы дүниеге келмей тұрып қосылатын екі жастың қаны араласпай сапалы ұрпақ болуын ойлаған. Оның ұлттық, әлеуметтік саяси мәні бар. Сол замандарда адам қанын зерттейтін институт болмаса да, ұрпағын даланың, ұлттың жазылмаған қағидасымен тәрбиелеген. Жеті атасын білдірткен. Оны білмесе салтқа нұқсан келетіні бір басқа, болашақ дүниеге келетін ұрпақтың тағдыры не болады? Өзің дәрігерсің, генетика дегенді жақсы білесің деп сүзіле қарады. Жігіт жер болып тіс жара алмай қалды. Не десін? Анасының бір кездегі қателігіне баласы басымен жауап беріп отырды. Мен сені көргеннен көзім тойды, бірақ көңілім орнында емес. Ренжімесең, анаңнан кім болса да әкеңнің бір хабарын біліп кел. Тегіңді анықтамай, батамды бере алмаймын. Ұлтымның дәстүрін, ұстанған қағидасын біле тұра, қызымның махаббатына бола дала заңын бұза алмаймын. Бұл мәселеде сенің титтей де жазығың жоқ. Сені жазғыруға, күстаналауға менің де хақым жоқ. Егер қызыма сөз алып келмесең, сені бұлай тергеместе едім, балам, ренжіме. Сондықтан айып етпе, анаңмен сырласып шыққан тегіңді нақтылап кел деді үлкен кісі. Қолына ұстап отырған көзілдірігінің әйнегін шүберекпен сүртіп, көзіне киіп алдында жатқан кітапты қолға алды. Бұл осымен әңгіме тамам дегені еді. Соны айтқызбай ұққан жігіт созыла орнынан көтерілді. Есікке бұрылғаны сол еді, Кейуана кірді бөлмеге, Нұржан, шырағым, шай ішпедің бе? Ең болмаса, нан ауыз тисеңші деп қалбаңдап жатты. Ағай, сау болыңыз. Рахмет, апай деген жігіт асығыс адымдап сыртқы есікке беттеді. Мөлдір қыз болса бәрін естіген құлағымен қоса, ақ жүзі де қызарып, ұяттан өртеніп ас үй мен қонақ бөлменің ортасындағы есіктің артында тығылған күйі қалды. Нұржан намысын қоздырған, жүрегін жандырған үйден тезірек кеткісі келді. Сүйіктісінің қандай күйде қалғанын бағамдамады да. Әйтеуір осы босағадан шыққанша жан таппады. Аяқ киімін қалай кигені де есінде жоқ. Атып шықты. Мәрзе жасы 30-ды орталағанша оң жақта отырып қалды. Бес ұлдың артынан ерген жалғыз тал гүлінің әлі күнге құтты орнына таба алмағаны анасы айтпаланың жанына бататын. Қыздар педагогикалық институтын бітірген ақылы ешкімнен кем емес, томпиған ғана сүйкімді баланасы үшін. Ауылдағы мынау деген қадірлі мұғалім. Әйел бақытына жету үшін ақыл мен жақсы қызметтің аздық ететінін Мәрзенің анасы жан дүниесімен сезініп жүрді. Бар бәле ана үндемес мінезінде. Ішімдегіні таптеп отырғанға кім жусын? Бесеуің жабылып жалғыз қайынсіңілдеріңді құтты орынға қондыра алмай жүргендерің мынау деп келіндеріне де ренжіп алатыны бар. Жалғыз қыздың жасау деп жинаған жиһаз, көрпе жастық, ыдыс аяқ та жайына қалды, жатып-жатып тозып барады. Қыз ұзатып құда келтірсек деген арманмен әкесі дүниеден өтті. Бес ағасы бес шаңырақ болды. Өз қызықтары өздерінде.
Әулеттеріне, дәулеттері, дәулеттеріне, сәулеттері жарасып өсіп өніп жатыр. Тек мереке той-томалақта бас қосқанда ғана жылы шырай танытып, қарындасының маңдайынан сүйетіндері бар. Ал жеңгелерінің әр қайсының өзімен қарым-қатынасы әртүрлі. Әулеттің тұңғыш келіні балымша Мәрсияның 13 жасында түсті. Өзің кішкентай деп терген. Содан ба анасындай. Ал екінші жеңгесі Сабыркүл. Есімін атанасы тауып қойғандай салмақты, сабырлы. Ол да кішкентайым деп отырады. Әпкесіндей қамқор. Өзіне керекті көбіне осы жеңгесіне алдыртады. Үлкен екі ағасының балалары мектеп бітіргенше бағысып арқалап келді. Үшінші жеңгесі Тұрар әулетіне перзент тұрмай жүргенде көрген екен. Әбден ерке, әпенділеу, ойына не келсе соны орындатады күйеуіне. Тіпті ата-енесіне де еркелеп жалғыз келіндей жүреді. Арамдығы жоқ, ақ еден, кең пейіл, әрі мұғалім болған соң ба, оны күллі ауыл еркелетеді десе де болады. Мәрсияның әке шешесі де жанымызға жайлы деп осы келінде қолға ұстаған. Өзі балажан байғұс, жылары туып алдындағы екі жеңгесінен асып түсті. Бес баласы үйді басына көтеріп, есіктен төрге дейін киім кешектері шашылып жатса да, өздері төбелесіп жатса да, тәйттемейді ғой, шіркін. Сонысына кемпір шалды, риза. Төртінші жеңгесі Жұбаныш. Ең жанына жақын, сырласы, мұндасы, нағыз жұбанышы. Адамның есімі тағдырын жасайды деген шын шығар. Кенже келін өзімен құралпас Гүлдерай, шіркін нағыз Гүлдерай ғой. Гүлдерай десе дегендей. Өзі де гүлдей құлпырған, өмірі де гүл-гүл жайнаған. Алла оған өмірді тек қызық көру, рахаттану үшін бергендей. Ағасы да соның айдауында. Әулеттің кенжесі болған соң қарашаңырақ пен атананың иесі солар болуы керек қазақы дәстүр бойынша. Ал ол екеуі Алматыда тұра. Ауылға оралуды ауызға алдыртпайды ерке жеңешесі. Қариялар да кенжелерінің қолына тұруларын керек не оларды қарашаңыраққа алдыру керек деген үлкен ұлдың сөзіне азарда безер болады. Қой, шырағым, біз Қанат пен Тұрардан айырылмаймыз. Гүлдерай қалаға лайық бала ғой, санатжанды да қызметінен бөлмей деп сыпайылап құтылады. Сол Гүлдерай жеңешесі Мәрзияны өкшелеп жүрген тұрғанын аңдып отырады бір жаманы. Оның неге өзімен осынша бақталас екендігін қайын сіңлісі түсінбейді. Екеуі құрдас, тетелес бауырының жары болғанымен жақындығынан тайталасы басым. Бекер обалдары қане, үлкен жеңгелері осы босағаны аттағаннан жалғыз қайын сіңілерін үкілеп ұстап қабағына қарап келеді. Мәрзия мектепті аяқтап институтқа түскенде үшінші ағасы Талғат пен жеңешесі Жұбаныштың қолында тұрды. Төртінші курсты бітіргенше бағыты үй, институт, үй болатын. Күзде бесінші курсқа келсе топтағы біраз қыз жазғы демалыста той жасап күйеуге шығып келіпті. Жанындағы жалғыз досы Жұпары, Мәрзия, екеуміз үйден қатынап оқып бар қызығалы. Біздің жатақханада тұратын қыздар сабақтан кейін қыдырып, өмір көріп жүр екен деп жаңалық ашып отыр. Қандай өмір деді, жаратылысынан аңғыл Мәрзия, Азви мен политехтің жігіттерімен танысып кино, театрларға барып қыдырып жүр екен кешке қарай. Ой, бізді оған кім жіберіпті? Осылай кім жібереді деп жүре берсек, дипломды құшақтап салып басты сабау қамшылы дегендей болып ауылға қайтамыз ғой, деді құрбысы. Енді не істеуіміз керек? Біздің басты шаруа оқу, диплом алу, дейді Мәрзия негізгі мақсаттарын нақтылап. Солай солай ғой, бірақ та студент кезімізде күйеуге тиіп алмасақ, қалып қоямыз қатарымыздан. Содан кейін ауылға барып оқымаған біреудің шұлығын жуып, сиыр сауып, от жағамыз деп қорқыта бастады. Биылдан қалмай байға шығуға бел байлаған құрбысы. Ал сонда қалай танысамыз, аты жөні жоқ кімге жапсамыз? Жатақханадағы қыздармен байланысты күшейтіп араласуымыз керек. Солармен бірге біздің институтта шефствовал қалған оқу орнының жігіттерінің шақырған кештеріне қатысайық. Сонда қармаққа бірдеңе ілінер деп қулана күлді Жұпар. Құрбысы әпке жездесімен тұрады. Сабақ үлгерімі шамалы. Мәрзияның жазып әзірлеп келгендерін көшіріп пайдаланады. Кітапханаға баруға да онша құлықты емес. Тұрмыстары ауыр отбасынан болған соң әпкесімен бірге көбінесе базар жағалап кетеді. Көрейік, тек ана алмаға ұқсап кирзаводтың жігіттерімен қыдырғым келмейді, есіңде болсын. Оны сезсе, мені көкем үйге қамап қояды деп өз қорқынышында жасырмады Мәрзия, сонымен екі қыз жігіттермен танысып қыдыратын, тіпті оқыған болса соларға күйеуге шығып алатын болып тарасты. Әні-міні деп жүргенде жаңа жылда таяды. Жатақханадағы қыздардан өз топтарындағыларды малдәрігерлік институттың жігіттері жылды бірге қарсы алуға шақырғандарын естіді.
Күлдәрия деген ұшқалақтау қыз бар еді, сол бір күні сабақ үстінде. Қыздар, несін айтасыңдар, Дәуреннің достары қатты әзірлік үстінде, бізбен таныспақшы деп келді. Дәурен дегені жерлесі көрінеді. Содан кейін қыздарда сен не киесің, мен не киім басталды. Мәрзияда жеңгесі жұбанышпен ақылдаса отырып, дүкеннен дүкен қоймай дегендей жүріп шарша түстес бір көйлекті әзірледі сол кешке. Үлкен жеңгелері кішкентайды еркелеткенмен өзінен үш ақ жас үлкен жұбаныш Марсик деп атайтын екеуі жақын достар сияқты еді. Кілең ер баланың ортасында өскен соң ба өзі не сыныпта, не курста қыздармен бірден достасып құпия сырласып кете алмады. Үй тіршілігі апасымен жеңгелерінен аспайтын болған соң барлық уақыты не кітап оқуға, не теледидар көруден аспайтын. Жалғыз қыз, жалғыз қыз деп өсірген соң үй тірлігіне де икемсіз болды. Өмірінде ене ұстап түйме қадаған емес. Ауылда тұрғанымен от жағып күл шығармапты. Сиыр салмақ түгілі қораға барып көрпе. Қалаға келгенде де қызметке ілініп, жаңа пәтер алған ағасының үйінде Марсик болып еркелеп жүрді. Сабағын ғана оқып, ал жігітпен танысу, күйеу іздеу деген ойы түгілі түсіне кірген емес. Шаршат түстес көйлікпен құрбы құрдастарының ортасында жаңа жылды қарсы алды. Ел қыз мақсаттарының алғашқы қадамын жасап жігітпен де танысты. Құмарларына шыққанша биледі. Шараппен де ауызданды. Екеуін екі жігіт қолтықтап үйлеріне дейін шығарып та салды. Жұпарды таңдағаны 2-3 күннен соң оқу корпусына істеп келді. Ал Мәрзияның жігіті сол бір шығарып салғаннан ұшты күйлі жоғалды. Менің штангист сияқты порымынан шошып кеткен шығар деп шағынды құрбысына. Шындығында Мәрзияның аталары дембелше, шойын қаралар тұқымынан болатын. Алма ағашынан алыс түсінбей, жынысы әйел демесе, бұл қызда тұқымынан ұзамады. Тек ағаларынан сәл ашаңдау, жанары ашықтау еді. Бет келбеті анасына келетін. Мінезі апасы айтпақшы ішімдегін тап деп тұрады. Кім бұның не ойлап тұрғанын, ішін қандай арман тесіп жатқанын қайдан білсін. Осы күнге дейінде не өскен ауылында, не басқа жерде еркек атаулы бұған назар аударып, не бұл оларға көңіл бөліп көрмепті. Ауылда замандастары арыстандай ағаларынан қаймықты, алыстағыларды бұл тарта қоймады. Сонымен уақыт шіркін зымырап бара жатты. Енді міне, топты жігіттің ортасынан да біреуі бұйырмады. Биылғы жылдан қалмай байға тию мақсатын алдына қойған жұпар өткенде танысқан жігітімен әлек болып мұны ұмытты. Тағы біреумен таныстыра қалатындай басқа дос та жоқ жанында. Сабақтан келе жатқан жолда жабысатын кирзаводтың қасқаларын бұл менсінбейді. Сөйтіп жүргенде көгілдір көктем өте шықты, диплом жұмысы басталды. Бағыт, үй кітапхана институт үй болып өзгерді. Қоғамдық көлікте көретін ер азаматтың бәрі жанталасып жүгіріп жүреді күн көріспен. Қызға қарамақ тұрмақ түсетін аялдамасынан өтіп кетіп, естері шығып жүреді. Кітапханадағы жігіттер қағаздан бас көтермейді. Диплом да жазылды, өте жақсы бағаға қорғалды. Өзі оқыған мектепке ұстаз болып оралды. Оқудың түбін тауысып келген қызы апасының мақтанышы болды. Тұрар жеңешесі де сол мектепте физик еді, декреттік демалысқа шығып, бұл орнын басты. Сол жылы қанат көкесінің ортаншы ұлы бірінші сыныпқа баратын болып, соны жетектеп бірінші қыркүйекте мектепке келді. Өзі білу мен өзгелерге білдіру екі басқа. Білгенін кісіге білдіру, яғни балаларды оқыту өз алдына бір ғылым деп Міржақып Дулатов айтқандай диплом алып шыққанның барлығы мұғалім бола алмайды екен. Өзінің білгеніңді оқушыға үйрету үшін шеберлік керек екен. Институтта кураторлары Раушан апай, мұғалім болу үшін жүрек, ми, қол керек. Жүрек балаға деген махаббат, ми, білім, қол шеберлік. Үшеуінің біреуі жоқ болса, ол мұғалім емес дейтін. Сол айтқанын көңілінен шығармай күнделікті жұмысына бағыт етіп, бар ынта ықыласын салып Абай бабасы айтпақшы, ұстаздық етті жалықпай үйретуден балаға. 21 жасынан басталған мұғалімдік жұмысы бір мектепте 15 жылға созылды. Бірақ тағдырында еш өзгеріс бола қоймады. Мәрзияның жалғыздығы әсіресе ішкені алдында, ішпегені артында, бес ұлдың ортасында алқып-шалқып отырған айтбала бәйбішеге қатты бататын. Қызына қанша қалып қоясың, ертеңді ойла жұмыс, жұмыс деп жүре бермей, біреудің етегінен ұста. Деп қақсағанымен намазының батасына қосып тілеп жаратқанға жалбарынып жатса да Мәрзияға теңі табылмады.
Өзі жетектеп апарған қанат көкесінің ортаншы ұлы да мектепті бітіріп, институтта орталады. Енді әулеттен рұқсат болса келін әкелмекші екен. Анасы ойбай-ау, өзің жаялығын жуып өсірген Руслан жан шаңырақ көтерейін деп жатыр, енді қайттық деп зар жылады. Ағалары қыз бала жат жұрттық деп алақанға салып аялап жүргендері мен жүрек түпкірлерінде орталарындағы жалғыз қызғалдақтың өз бақытын тапқанын қалайды. Әр қайсысы өз алдарына шаңырақ болып, бәйтеректей жайқалып өсіп өніп отырғанда қарындастарына қарап көңілдері қоңылтақсиды. Жеңгелері де әзілмен де туралап та айта-айта шаршады. Қайынсынлерін таныстырмады емес, реті келген кезде алғашында жас жігіттер мен кейіннен әйелі қайтыс болған, ажырасқан дегендей басы бос ер азаматтарды көрсетіп жүрді. Тіпті өз аудандарының әкімінің орынбасарының жұбайы өмірден өткенде жолын тауып тұрар жеңешесі онымен де таныстырған. Көн етіктіні менсінбей, көк етіктіні кездетірмей жүргендегі көк етіктінің көкесі. Жетім қалған екі баласы мен қолында анасы бар екен. Оның жайында жеңешесі түсіндіріп жіберді. Балаларын көп көрме. Мейірімді салып қарасаң, күйеуің разы болады. Не ішем, не киім демейсің. Өзің де өсіп өнесің. Балалары ертең-ақ бір-бір шаңырақ болып кетеді. Ауданды осында ұстап отырған еркек тіпті облысқа өсуі де мүмкін деп жігін жатқыза түсіндіріп таныстыруға бір туыстың үйіне алып барған. Бәріне көніп келген қыздың күйеу жігіті көргенде көңілі су сепкендей басылды. Ауданды алақанында ұстайтын ақыл берген құлына Алла ең болмаса бір қарыс бойды артық бермепті, өзі де тыриған арық немекен. Көргеннен көңіліне жақпаған жігіттің үні де құлағына жақпады. Бұл кезде 30-ды орталаған мәрзие толса бастап еді. Күйеу жігіттің жанында отырғанда өзі қатты қымсынды. Кейіннен үйге қайтып келе жатқанда жеңгесіне, тұраш тәте, ананы қолтығыма қысып жүрем бе деп ұнатпағанын білдірді. Содан кейін жасы ұлғайып қалды ма, таныстыра қоятындардың реті келмеді ме жеңгелері тынышталды. Тек қалаға қыдырып келсе жұбаныш жеңешесі ғана. Нәзік, осылай жүресің бе, ең болмаса. Сынарын таппаған қыздардың уақыт өте келе пайда болатын психологиялық өзгеріс, оңашалықты қалау, ешқайда барғысы келмеу мәрзенің да мінез құлқынан қылаң бере бастады. Үй жұмысы деген бағытқа да бой үйретіп алды. Бойын бір енжарлық билеп, не нәрсеге де қызығушылығы азайып, бір сарында өмірге көндіге бастады. Жыл өткен сайын салмағы да өсіп барады. Әйтеуір бір қуаныш сыйлайтын шәкірттері. Мектептегілері шүпірлеп маңайынан шықпаса, түлектері үзбей хабарласып тұратын. Студент болғандары каникулға келсе, жұмыс істейтіндері демалысқа шықса алдымен Мәрзия сейтен қызын іздеп келіп, сәлем береді. Жаңалықтармен бөліседі, өздеріне ақыл кеңес сұрайды. Көңілін аулап кішігірім сыйлық жасайтындары да бар. Ұзақ жылғы еңбегін ескеріп, директордың тәрбие ісі бойынша орынбасарлығына жоғарылатылды. Жаңа қызметі үлкен жауапкершілік жүктеп, бойындағы енжарлықты қуып, қызығушылығын оятты. Жаңа бағдарламаларды игеру үшін көп оқып, көп ізденуге тура келді. Бүгінгінің балаларының көзқарастары да жаңаша. Эмансипация заманының жастарының тәртібі де өзгеше. Соның бәрін түсініп келсін, тереңірек игерсін деп Республикалық білім жетілдіру институтына жазды курсқа жіберді. Басқа облыстардан да мектеп басшылары жаңа бағдарламалар мен оқыту, мектепке жаңа технологиялар мен әдістемелерді енгізу мәселелерін тереңдете үйретуге шақырылыпты. Жататын жерлері де оқу орнына жақын, асханасы да ішінде. 30-дан астам мектеп басшылары оқушылардың жазғы демалыстарында өздері оқуға кірісті. Осы жолы Мәрзия ағасының үйіне тоқтамай, сабағына жақын жатақханаға орналасты. Өзінше 30-ды орталағанда өз билігі өзіне тиген түрі. Өмір бойы ананың, аға жеңгенің ырқынан шықпай келеді. Әлі күнге дейін бір еркектің құшағына кіріп, жан дүниесі еріп сүйісіп көрмепті. Мектепте оқығанда үйдегілерден аса алмады, институтқа түскенде аға жеңгесі сабаққа апарып алып қайтатын. Қыз болып қылтиып не бір киноға, не бір жастар бас қосқан кештерге барып көрмепті, өзінің де еркекті еріксіз қарататындай не бір сұлулығы, не сымбаты, не қылығы жоқ. Біреу сұрақ қойып сөзге тартпаса, балықтай болып үндемей отыра береді. Бәлендей еш қызыққа елең етпей. Енді бір өз билігі өзіне тигенде балымша жеңешесі. Марсик неге үйге келмейсің деп еді. Рахмет. Өмір бойы үйде жүрмін ғой, мен де бір жатақхананы көрейін де деді. Қызау, саған бір жақсылық болатын шығар деп жеңешесі күлді. Болса болар.
Kaşangı kütem osu jolu ne bar, ne jok kılam dep bul da külüp jawap berdi. Əumin, əumin. Ne bolsa da oğınan bolğay. Toyında ton kiyip kalarmın dep əzil dedi. Saudın aytkanı kelmeydi, jındının sandırağı kelet degen şin eken. Däl sol bostandığı kär kızdın ömürine aytsa, sengisiz özgerister akeldi. Tağdırına jazılgan adamdı körgende, jüregin bülgete tüsüp deytin bayağı da şarayna kurstası. Sol айтқандай еркек атаулыға аса назар аудара қоймайтын Мәрзия Нұрғалиді көргеннен көңілінде өзгеріс пайда болды. Сонау Ақжайықтың бойынан келген мектепке директор көрінеді. Бірге сабақ бастаған 30-дың 20-сы әйел де, оны еркек. Сол 10 ер азаматтың ішінде көзіне оттай басылып, жұлдыздай жарқырады. Аңқылдаған ақ көңіл, иман жүзді. Сабақ арасындағы үзілісте неше түрлі әзіл әңгімесі мен анекдоты дайын тұрады. Тәжірибе алмасуға барған мектептерде де жұрттың назарын бірден өзіне аудартады. Білім жетілдіруге келгендер оны староста сайлап алды. 2-3 күннен соң ол танысу кешін өткізуді ұсынды. Бәрі де отбасы мәселелерінен мектептегі таусылмайтын тапсырмалардан, ата-аналардың алдындағы жауапкершіліктен шаршап, бостандыққа шыққандай болып бас қосқандар болатын. Мына ұсынысқа қуанып келісіп, тездетіп ортаққа қаржы жинап жіберді. Жұма күнгі кешке мейрамханаға тапсырыста беріп үлгерді. Мәрзияда бір жерге шығып қалсам деп шабаданға салып келген көк жібек көйлегін киіп топқа қосылды. Мейрамхана алдында домбыра арқалаған Нұрғали кезді. Қызды көріп, пай-пай, пай Мәрзия. Құлпырып кетіпсің. Бүгін тек сенімен билеймін деп әзілмен қарсы алды. Өмірінде еркектің осынша мақтауын естімегендей, сәлеметсіз бе деп қып-қызыл болып жүзі жанып ұялып кетті. Сәлем. Бағана сабақта бірге болдық емес пе деп қызға жақындап, иығынан орай құшақтап ішке екен деді мейрамхананың кіре беріс есігін ашып. Денесіне еркектің қолы тигеннен діріл жүгіріп өтті де, қаны қызып кеткендей болды. Аяғына киген биік тақа топылайымен шалынып кете сақтап баспалдақпен көтеріліп келеді. Нұрғали алғаш көргеннен ақ Мәрзияның 30-ды орталап қалса да, әлі еркекпен қалай еркелеп сөйлесуді білмейтін. Оладай аңғалдығын. Содан реті келсе, бір әзіл тастап, қызды қызартып алғаны өзіне ұнайтын. Бүгінгі танысу кешін өзі ұйымдастырып, өзі асабалатып бар өнерін салды. Домбырасына қосылып әуелетіп, ән де шырқады. Өз айтқандай қайта-қайта Мәрзияны биге де шақырды. Осы жасына дейін қанша басқосуларға, құрбыларының тойларына барғанымен қыз болып қылымсып, не жігіттің құшағына еміне кіріп билеп көрмепті. Нұрғалидің бауырына қысып алғаннан Мәрзияның тіпті бас айналып кетті. Мұрнына еркек әтірінің иісі келіп, денесін белін орай ұстаған білегімен кеудесіне жабысқан кеудесі қыздырып бара жатқандай. Нұрғали қоярда қоймай шарапта ішкізіп жіберді. Басқа әйелдер тартынбай жатқан соң, бұл да жартылай ішіп салып отырды. Кеш өте көңілді болып, бәрі бірге түнгі Алматыны тамашалап жатақханаларына жаяу қайтты. Нұрғали да қызын қырап қалған екен, қызды қолтығынан алып шалқып келеді. Достар, достар, жүрсің қайда деп әндетіп те қояды. Баяғы студент күндеріндегідей көшеде ән шырқап, жастық шақтарын еске алысты. Әр қайсысы әр жылдары оқығанымен барлығы дерлік жоғары білімді осы Алматыдан алған болып шықты. Өте көңілді оралған олар бірін-бірі бөлмелеріне шығарып салысып біраз әбігерге түсті. Нұрғали да Мәрзияны бөлмесіне дейін жеткізіп салып, бетінен сүйіп қайырлы түнін ұмытпай өз қабатына кетті. Ертесіне демалыс күнін Мәрзия аға жеңгесінің үйінде өткізіп қайтты. Жұбаныш, Марзик, Қазақстанның түпкір-түпкірінен жиналыпсыңдар ішінде саған лайық бір джентльмен жоқ па екен деп әзілдеді. Жан жақтан келгені болмаса, бәрі үйлі баранды еркектер ғой. Несі бар, еркек үйден 40 қадам шыққан соң бойдақ деген бұрынғылар. Қазір тіпті еркіндікке шығатын шығар. Солардың ішіндегі жібі түзу біреуіне жабыссаңшы. Пу, жеңеше, жабысқаны несі деп қызарып кетті. Марзик, жаным, саған мен айтпасам кім айтады? Апам сенің жалғыздығыңды ойлай-ойлай қартайды. Қанша бақытты десек те сені ойлап қасіреттенеді. Әзірге ана үйге апам болған соң сыйып отырсың, олар да келін түсіріп, немере сүйгілі отыр. Әркімнің өз қызығы өзінде. Осы бетіңнің қызылы барында өтіп кетпесең, жастық шақтың қалай зу етіп өте шыққанын байқамай қаласың деп баяғыдан айтып келе жатқан жырын жалғастырды.
Кайдагы беттин кызылы, кайдагы жастык, жеңеше. Мен күйөүгө чыгуудан калдым кой, мойындайык да. Менин катарларым шаңырак устап отур. Әйелі өлгендер мен ажырасқандарды таныстырып көрдіңдер. Проблемалары басынан асат. Мен 40-ка келгенде барып біреудің қиындығын бөліскім келмейді. Одан да құда да тыныш, құдағи да тыныш жүргенім дұрыс деп мұңайып қалды. Ендеше, жаныңа жалау боларлық бала тауып ал. Ең болмаса қартайғанда жалғыз қалмайсың. Уақыт деген сондай тез екен. Әне біздің балалар да университет бітіріп жатыр. Кімнен туам, ешкіммен байланысым болмаса деді, ұяла даусы күмілжіп. Байланысым болмаса, байланыс жаса. Қашанғы асылынды сары майдай сақтап жүрмекшісін деген жеңешесі көзі күлімдеп аяқтады сөзін. Мәрзия жұбанышпен осынша ашық сырласпап еді. Жердің тесігі болса кіріп кетердей ұялып кетті. Терезеден түскен кешкі күннің сәулесімен жүзін арттай қызарып, алаулап тұрды. Біразға дейін тілін жұтып қойғандай үндемей отырып қалды. Шайын қайта ысытқан жеңешесі алдына кесесін қойып жатып, қыз-ау, қанша қашсаң да осы тақырыпқа келетін уақыт болғаны деді қайынсыңысын тығырыққа тірегендей. Жеңеше енді бұйырғаны бола. Осы жауапты мен естігелі қанша жыл өтті. Өзің ұмтылмасаң бола ма? Есіңде болсын, жыламаған балаға емшек бермейді дегенді естіген шығарсың. Жұмыс жұмыс деп әзірге алданып жүрсің, ертең-ақ зейнетке шығатыныңды ойла. Зейнет жасы келген күні сені жұмыстағылар керек қылмайды. Қазір заң солай, баяғы біздің апайларға ұқсап сүйретіліп жүре бермейсің. Қайда барасың, жалғыздық сонда басталады деп жеңгесі үстемелетіп келеді қорқынышты. Мәрзияға қашатын жер қалмағандай. Не деп жауап берсем екен деп отырғанда, қыздар, қалайсыңдар деп көкесі ас үйге кіріп келіп қиындықтан құтқарды. Ағасының үйінен шыққаннан өзі басқа бір әлемге еніп кеткендей болып, аялдамадан өтіп кетіп әйтеуір жатағына жетті ғой. Бөлмесіне енгеннен ештеңеге зауқы соқпай, жартылай шешіні төсегіне құлай кетті. Сол жатқан қалпы бар өмірі кинодан көргендей көз алдынан өтіп жатты. Міне үш мүшелді артқа тастады. Жалғыздан жалғыз жатсы мынау. Шаңырағы бөлек ағалар мен 80-нен асқан анасы бар демесе, жаны да, жүрегі де жалғыз. Өз қатарлы қыздардан еш жері кем болмай бой жетіп еді. Бүгінде олардың бәрі бір-бір шаңыраққа ие болып, жар құшып, бала сүйіп шыға келді. Бұл болса түндерде тізесін құшақтап, күні бойы жаттың баласының тілеуін тілеп, тәрбиесін күзетіп өмірі өтіп барады. Сондай бос, ешкімге керексіз өмір. Жанда не дос, не жар жоқ. Мектеп қабырғасында жүргенде кейбір қыздар ессіз ғашық болып хат алып, бозбалалар мен айлы түндерде қыдырып, тілінен бал беріп, кейбірі жігіт құшағымен танысып та үлгерген еді. Ал Мәрзияның ағаларынан аяғын тартты ма, немесе салмақты мінезі, ешкімді елең еткізбейтін қарапайым ғана түр тұлғасы қызықтырмады ма, ешкімнен хат хабар алмады. Ешкім оған ғашықтығын айтып сезімін білдірмеді. Бұл да қыз болып қылмыңдап қылық көрсетпеді. Тек сабағын оқып, барлық қызықты алдан күтіп жүре беріпті. Әкенің ақ шаңырағында өмір бойы осылай алшаңдай басып өтетіндей болыпты дүние-ай. Институтқа өз біліммен түскен соң жақсы оқуға тырысты. Физика пәнінің мұғалімі деген диплом қолға тигенше оқи берді, оқи берді. Өзі бітірген мектепке келіп ұстаз болды. Мұғалімдік жоғары білім алып келген қызға ауылдың жігіттері көз сала бастады. Ал Мәрзияның күткені ақ боз атты ханзай. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төменгі сілтемеге өтіңіздер.